Солтүстік Қазақстан облысында Қарағаш ауылының тұрғындары жолдың құрылысына қарсы шықты. Олардың айтуынша, жөндеу жұмыстары сапасыз жүргізіліп жатыр. Мердігерлер қайыршық тастың үстіне балшық төгіп, жол езіліп кеткен. Шалғайдағы халықтың назы мен жергілікті биліктің уәжін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Петропавл Жезқазған тас жолынан Қарағаш ауылына дейін 20 шақырым. Биыл осы аралықты жөндеуге республикалық бюджеттен 269 миллион теңге бөлінген. Бірақ жұмыс басталмай жатып жұрттың ашуын келтірді. Технология бұл жерде сақталмаған. Дұрыс деметір. Бұлардікі тек тез-тез жауып тастап, ақшаларын алып қайқайып отыру. А ертең сосын халық кінәлі болады. Тұрғындардың айтуынша жұмысшылар жерге болар болмас қиыршық тас төсеп, үстіне құмның орнына балшық төккен. Ол күн жылына езіліп батпаққа айналған. Ан жол жаңбыр жауып, қар жауды ғой. Машиналар дөңгелегі илеп алды. Даже мына каток тұрды өзі батып. Илеп алды. Біз сол үшін ертең 30 жылда өзі күтіп алған жеріміз ақша келген. Одан кейін ешкім істемейді. Сөздің жаны бар. Қарағаш ауылына дейінгі жол бұған дейін бірде бір рет жөнделмеген. Сондықтан елдің жігіттері жұмыс барысын өздері қарап тексеріп отыр. Ал бір күн бар, бір күн жоқ техникалық қадағалау өкілдері былай дейді. Наурыз айында олар қиыршық тас төсей бастады. Келіп тоқтаттық. Біз оны білген жоқпыз. Қазір күн жылы жұмысты жалғастыра беруге болады. Ауыл тұрғындары мердігер ұйымның басшысында жерден алып жерге салды. Оның айтуынша бұл уақытша жол. Мына жолды уақытша ауыр техникалармен қиыршық тас тасу үшін салдық. Маған халықтың алғысы маңызды. Сондықтан уайымдамауларын сұраймын. Бәрі де жақсы болады. Уәде беремін. Уәдесінде тұрама жоқ па, оны уақыт көрсетеді. Жол қараша айына дейін жөнделіп бітуі тиіс. Ал оның сапасын тексеру үшін аудан әкімі арнайы мамандарды шақыртпақ. Бүгінгі күні осы жолды бақылайтын бізде технадзор мен келісім шарт бар. Одан бөлек жолдың сапасын бақылайтын мекемемде бүгінгі күні ақша бөліп келісім шартқа отырып жатырмыз. Себебі ол мекеме мынау қандай қиыршық тас, оның үстіне қандай адсеф төгіледі, соның барлығын экспертизадан өткіземіз. Қарағаш ауылының тұрғындары жөндеу жұмыстарын басынан аяқ кірпік қақпай қадағалаймыз деп бекініп отыр. Егер жол дұрыс салынбаса, онда оны қабылдатпай қоямыз дейді олар. Өйткені халық бұл жолды 30 жыл күтті. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Солтүстік Қазақстан облысынан, Хабар 24.